Алматы полициясы банктык неси төңірегінде алаяқтықты жүзеге асырған айлакер әйелді әшкереледі. Екінші деңгейдегі банктермен жақсы байланыстарын алға тартып, әйел клиенттеріне қайтарымсыз тұтынушы несиелерді алуға көмек тегізетіндігіне көндірді. Криминалды полициясы басқармасының мәліметтері бойынша алаяқ әйел азаматтардың сенімдерін бірден жаулап алатын. Мәселен, 1983 жылғы Алматы азаматшасы әйелдің сөздеріне сенгені соншалық бірден 5 түрлі банктерде жалпы сомасы 13 818 299 теңгеге өз атынан несие рәсімдеген. Шамамен дәл осындай сомаға тағы бір жергілікті тұрғын алданған болатын. Оның атына 4 банктен несие алынған. Барлық жағдайда да алаяқ әйел клиенттеріне банктерден алынған ақшаларды қайтармауға болатындығын сендіріп, алынған ақшаның 5-тен 1 бөлігін өзіне алып алатын. Ішкі істер департаментінің жедел құрылымының хабарлауы бойынша жәбірленушілер әзірге 6 адам. Келтірілген шығының жалпы сомасы 65 миллион теңгені құрап отыр. Сол аралықта полицейлер алаяқ әйелдің фотосуретін көремендердің назарына ұсынады. Кімде кім осы азаматшадан зардап шексе, 254-43-93, 254-40-12 телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. Түнгі уақытта Алматының Түрксіб ауданында орналасқан Камышинская көшесінің бір тұрғыны өзінің көлігінің айдап әкетілгені жайында полицияға хабар берді. Қоңырау бойынша келіп жеткен Боран 261 жол патрульдік экипажына еркісі жеке көлігін толығымен суреттеп беріп, болған оқиға байланысты қажетті ақпараттарды ұсынған. И во время прочески Бекмаханов западное направление во дворах задержали автомашину и задержанного. И после чего нами был вызван следственная оперативная группа Түрксібский район для дальнейшего разбирательства. Ұсталған күдікті мас күйінде болғандықтан ба өзін тым ашулы ұстады. Бәрінен бұрын бірінші кезекте күдікті анықталғандай бұрыннан бері өзінің жанды осында жүрген BMW маркалы автокөліктің иесіне қатты ызалы екен. Зачем взяли машину без спроса? Без спроса? Не, ну как он вам разрешил или что? Почему он заявляет? Вы друзья, всегда общайтесь между собой. Кто-то между собой, друзья взяли машину. Это что, без спроса будет считаться? А? Не, ну, хозяин машины знал, что у него машину взяли? Конечно, знал. Это потом. А почему он тогда заявляет на вас? Потом дурачество началось. Бастапқы мәліметтер бойынша шетел көлігінің иесі нақты шешім қабылдап, қазірде полицияға өзінің ресми шағымын түсірді. Аталған істің алдағы жағдайы бастапқы тергеу шаралардың нәтижесінен кейін баса ашылатын болады. Салынып жатқан құрылыс нысандарының бірінен құрылысқа арналған заттарды ұрлады деген күдікпен сол жердің күзетші қызметкері ұсталып отыр. Анықталғандай, ұрлыққа еркісі бүгін түнгі уақытта баруға бел болған. Оған арнайы екі жолдасын тартып, өздерінің қылмыстық жоспарын жүзеге асыруға әрекеттенген. Сондай-ақ мәлім болғаны, түнгі үште құрылыстың сыртында орналасқан бетон қақпа тұсына «Газель» маркалы жүк көлігі келген. Оның ішінде екі бейтаныс адам шығып, нысаннан құрылыс нысандарды алып шығарып, көліктің ішіне тией бастаған. Санаулы сәтте олардың жүк көліктері құрылыс нысандарға лық толған. Алайда оқиға орнынан қаскүнемдер кете алмады. Көрші орналасқан нысан күзетшісінің полицияға жасаған телефон қоңырауы бойынша оқиға орнына Боран 010 патрульдік экипажы келіп жеткен. Мен доставкаға келдім. Иә. Сен үш жерден басты болды. Кім басты? О, балалар. Танисың оларды? Жоқ. Газелдің жүргізушісі жеке тапсырысты орындағанын айтып ақталады. Ал күзетші және оның сабайласы үнсіздік ұстағанды жөн санады. Ендігі кезекте күдіктілер өз түсініктемелерін Алмалы аудандық ішкі істер басқармасының қабырғасында тергеушіге беретін болады. Өткен түні 102 пультіне Жансүгіров көшесінде орналасқан қонақ үй кешендерінің бірінің қызметшілері хабарласқан. Олар жабық тұрған кафеге бас салмақ болған әлдебір екі күмәнді адамды сөз етті. Біреу по данному адресу, нами, экипажем Буран 169, были задержаны двое парня азиатской национальности в возрасте 20-25 лет, которые проникли в кафе, взломав дверь, после чего доставлены в присутствие РУВД для дальнейших выяснений. Ер адамдар мас болған, бірақ оны барынша жасырмақ болды. Күдіктілер ешқандай қылмысқа барған жоқпыз деп отыр. Алайда құпиялыққа сілтеп, жасаған әрекеттерін камераға қарап айтудан бас тартты. Өзіміздің проблема ғой, мына гостиницаның егесін. Оны айта алмаймын. А, танисыңдар ма сен гостиницаның егесін? Танымаймын, бірінші рет келіп тұрмын.
Бүгін іштіңіздер ме? А? Іштіңіздер ме? Ішкен емеспін, сауынмен негізі.